Алматыда балаларды қорғау күні қарсаңында Үміт үйінің 20-дан аса бүлдіршіне метрополитен мерекелік кеш ұйымдастырды. Қайырымдылық шара 1 маусым күні жалғасын тауып, балдырғандар метромен тегін жүруге мүмкіндік алды. Алматы метросы бүлдіршіндердің сыңғырлаған күлкісіне толды. Жиналған жұрт шат-шадыман. Қаладағы Үміт үйінің тәрбиеленушілері метрополитенмен танысып, жерасты көлігімен бірнеше бекетті шарлап өтті. 1 маусым күні 15 жасқа дейінгі барлық қала балаларына метромен жүру тегін. Бұл Алматы метросының балалар қорғау күніне арналған Алматы балаларына деген сыйлығы. Қайырымдылық шарасына 20-дан аса бала жиналды. Олардың ең кішкентайының жасы 4-те болса, үлкені 7-де. Еркежан мен Тоғжан жылына бір келетін бұл мерекені тағатсыздана күтеді екен. Думанға жиналған балалармен ойнап, көңіл көтергендеріне мәз мейрам. Қуаныштан жүздері балбұл жанған балғындар үшін мерекелік бағдарлама қойылып, мультфильм кейіпкерлері түрлі қызықты ойындар ұйымдастырды. Ағам метро ұнады. Мен метроны бірінші рет көрдім. Біз жалпы 2013-2014 оқу жылын 25 мамырда аяқтап, осы жаз мезгіліне жазғы сауықтыру іс-шараларын жоспарсын құрып отырамыз. Сол жоспар бойынша жоспардан тыс та осында шақыруларға біз міндетті түрде балаларды қатыстырып, өздерінің балалық шақтарын жақсы көңіл күйде әр жерден өзі Алматы қаласының мықты-мықты жерлерін көрсетіп, содан хабарын болғанын өзіміз сондай бір мақсат қойып, сол жоспарда жұмыс істеп отырамыз. Мұндай қайырымдылық кеші метрополитенде алғаш рет ұйымдастырылуда. Енді метро басшылығы мұндай шараларды жиі өткізіп отыруды көздеуде. Жалпы бұндай ізгілікке толы думандар қаламызда мерекеге дейін толастамайды. Перизат Көмекбайқызы, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.